Арыс қаласының қалпына келтіру жұмыстары аяқталуға жақын. Бүгінгі таңда жарылыстан зақым келген нысандардың 98% жөнделген. Үкімет басшысы Асқар Мамин кезекті жұмыс сапарымен Арыс қаласына келіп, құрылыс қарқынымен танысты. Қазақстан Республикасының премьер-министрі бастаған үкімет мүшелері алдымен Темірлан Арыс Шардара бағытындағы жол бойынан салынып жатқан тұрғын үйлерді аралап көрді. Қалалық дендросаябақ аумағында бой көтеріп жатқан бұл баспаналар әскери қалашық маңында тұрып, жарылыс кезінде үйлері жарамсыз күйге түскен азаматтарға тапсырылатын болады. Сондықтан жоба бойынша бұл аумақта 50 тұрғын үй салу жоспарланса, бүгінгі мұнда 10 баспана дайын тұр. Ал бұл жоба құрылысы Болат Өтемұратов қоры есебінен жүзеге асырылып жатса, шағын қалашыққа инфрақұрылым жүйелерін тарту жұмыстары облыстық бюджет есебінен жүргізілуде. Бұл жерде мынау әскери гарнизонның жанында бұрыннан ескі 30 жылдар салынған барак типтес үйлер болатын. Сол үйлер жаңағы жарамсыз болғандықтан сол үйлердің иелеріне бұл жерде бір 41 отбасы бар. Сол 41 отбасына осы жерлерден үй береді деп жоспарлап отырмыз алдағы уақытта. Асқар Мамин сапар аясында темір жол вокзалына да барды. Апат кезінде айтарлықтай зардап шеккен бұл нысандарды жөндеу жұмыстарын Самұрық-Қазына ұлттық әл-ауқат қоры акционерлік қоғамы есебінен жүргізген. Нәтижесінде 1904 жылы салынып мемлекет қорғауына алынған вокзал ғимаратын қалпына келтіру жұмыстары бүгінгі толық аяқталып отыр. Бұл нысанға жұмсалған қаржы көлемі 400 миллион теңгеден асады. Біздің тарихи мұралардың тізіміне енгізілген 2010 жылғы, соның ішінде нақты көрсетілген паспортына сәйкес тура сол түрінде қандай болған, сол күйінде жөндеу жұмыстары аяқталып бітірілді, бүгін тапсырылды түгел. Үкімет басшысы әрмен қарай апаттан зардап шеккен қаланы қайта қалпына келтіру бағытында облыстар мен аудан қалаларға жүктелген сектордағы құрылыс барысымен де танысты. Бүгінде Арыс қаласында қайта қалпына келтіру шаралары аяқталуға жақын. Айталық қаладағы 15-ші секторға жауапты ретінде Алматы облысы бекітілген. Бұл секторда жалпы саны 854 жекелеген тұрғын үйлерге жөндеу жұмыстары жүргізілуі тиіс болса, қазір мұнда тиісті жұмыстардың межелі мерзімде аяқталуы үшін құрылыс барысы қарқынды жүруде. Арыс қаласынан Кенжехан Дүйсенбі, Мұрат Адинаев, Нұржан Ақжолов жаңалықтар.